Тамыр ұстаудың да түрі бар. Егер бір кісі тамыр ұстағанда мынау халық медицинасын оқып, адамның қанша тамыр соғу әдісін біліп, ең аз дегенде 8 жылдай осы тамыр ұстаумен айналысса, сол кісіге тамыр ұстатуға болады. Ол кісі бір жын шайтан немесе бір нәрсемен емес, бәлкі өзінің осы өмірдегі алған тәжірибесіне сүйеніп, адамның денсаулығына ой айтады. Ал мен білгішпін, аталарым келіп айтып жатыр, бабаларым келіп тұр, мені төбемізден қарап тұр екшеуі, жаңағы деген адамдарға сенудің қажеті жоқ, бауырлар. О кісілерінің көпшілігі жын шайтанменен жұмыс істейтін адамдар. Тіпті өзіңіз ақ жүрегіңізге ең қарапайым ақыли дәлел айтайықшы, жәреден Құраннан, хадистен дәлел айтып кеттің десеңіз, қарапайым ақылмен айтайық. Дін мәселесін дінді оқыған адамнан сұраймыз, дұрыс па? Егер ол дін туралы айтса, мектеп көрмеген адам болса, оны қоя салыңыз.